Регби 19-шы ғасырда пайда болған командалық ойын. Яғни 15 адамнан тұратын екі қарсылас команданың текетіресі. Ережесі австралиялық және америкалық футболға қаттықсас. Сыртына қарасаңыз, біздің кәдімгі көкпарға ұқсайды. Тек жаяу жүгіреді демесеңіз. Бүгін біз Англияның жаяу көкпарын емес, түркілердің атты көкпарын әңгіме қылатын боламыз. Ендеше қазанаты мен азаматы додаға түссе тақымын қысатын дейкті қазақ. Ассалаумағалейкум. Той ақындыка, көкпар батырдыка. Қазақ мақалы. Көкпар ойыны бүгінгі таңда 6 құрлықта арасқан, қанатын кенге жайған ойын түрі. Оған дәлел ретінде мен сіздерге қызықты факт келтіріп берейін. Көкпар ойынын экономикалық державаға айналған америкалықтарда ойнайды. Бір қызығы, америкалық көкпар сүйер қауым Ақштың Вайоминг штатына қарасты Джексон, Монтана штатына қарасты Бозмен қалаларында көп шоғырланған. Неге дейсіздер ғой? Себебі бұл өңірлер қаршадайынан радаумен шұғылданып, ат құлағында ойнайтын ковбойлардың ең көп тұратын өлкесі. Мұхиттың арғы жағындағы алып мемлекеттердің көкпар ойынына дәл осылай қызығуы ол таңғаларлық жағдай. Көкпар қауіпті спорт түрі. Сол себепті де аттың жүректілігін, көкпаршының ептілігін қажет етеді. Енді осы ат спорты қашан, қалай пайда болды деген сұраққа келгенде бірнеше нұсқа айтылады. Оларға жеке-жеке тоқталып жатудың ешқандай маңыздылығы жоқ. Себебі жай ғана логикаға салып ойлансақ, көкпардың ат үстінде жүрген түркілерде пайда болғанын байқауға болады. Ал қазақ қашаннан көкпар ойнайды деген сауалға келсек, түркі әлемі қалыптасқан уақыттан бері деп қысқа қайырсақ болар. Әңгімемізге тұздық болсын. Ауғанбай Қалиұлы көкпар деген сөз көк және бөрі деген екі есім сөздің кірігуінен пайда болды. Көкпар тарту әскери жаттығулардың бір түрі. Түрік қағанатындағы дербес бөрі жасақ дегеніміз осындай жаттығудан өтіп сайланған батырлар топ еді деп тұжырымдайды. Көкпар тарту әсте қасқырды кергілеп тарту дегенді білдірмейді. Қайта көкбөріше кергілеп тарту. Көк бөрідей үстем шығу дегенді білдіре. Алғашында тартыс құралы ретінде түрлі жануарларды пайдаланғанға ұқсай. Біртіндеп терісі мықты, додада жыртылмайтын, ешкі малы пайдаланылған. Көкпар тартылатын малға байланысты. Лақ көкпар, серке көкпар, тана көкпар деп бөлімге. Сонымен қатар қатысатын адам санына, әдіс тәсілдеріне қарай мәре көкпар, айналма көкпар, алып қашпа көкпар деген түрлері де бар. Көкпар ойынын үш бөлікке бөлген. Бірінші салым, екінші салым және үшінші салымда өгіз өлді деп атаған. Өгіз өлдіге ең үлкен сыйлық беріледі. Ешкі көкпар тартудың бір құралын айланды. Ешкіде қандай артықшылықтар бар? Ешкінің ең басты терісі мықты болады. Ешкінің терісі өте мықты болады. Қойдың терісіне қарағанда ешкінің терісі мықты болады. Өнің көйін оның бір аса жалбыраған, салбыраған жүні болмайды. Ешкі тықыр келеді. Сонан көйін денесі шағын. Денесі шағын, сондай болды. Сон-соң енді ешкіні жаңағы көкпар етіп тартқаннан кейін мынандай жағдай. Ешкіні тартып, жаңағы белгілі жігіттердің тақымынан құрышығанып, өзінің құмарынан шығып, сондай жағдайға болғаннан кейін, ода еті халал ғой. Ол бауыздалады, ол тартылады. Сонда еті халал жаңағы ешкінің етін артынан бір қурда қорып жей салады. Әрине ол аш жүргендіктен емес. Бұл жерде мындай бір нәрсе болады. Көптің қолы тиген ешкінің еті, немесе көкпардың еті, ауруға шипа деген бізге сондай бір түсінік қалыптасқан. Біздің ата-бабаларымыз үлкен қалаларда отырып, сол кезде көбісі сарттар өмір сүреді. Бірақ біздің аталарымыз басқарады сол қалаларды. Султан болып, сол кезде далаға сағынады, сол сағынып, бүкіл қасында жатқан ауылдарды, елдерді жиналады көкпарға. Көк серкені немесе өгізді тартады. Сол кезде салым туады. Сол бір мәре-сәре орындастырады. Сол кезде тартыс басталады. Жаңағы жан жақтан ауылдар, жаңағы наймандар, қоңыраттар, дулаттардың ауылдары, жаңағы адайлардың, шеркештің нелер ауылдары бәрі жиналып
тартыс басталады. Сол кезде султан салым береді. Әр салым үшін өзі теңгені береді. Сөйтіп султанды асқа шақырған кезде, ас дайын болды деп, патшаны неге шақырған кезде, султан өгіз өлді деп атайды. Өгіз өлді деген сөз, ол әр өзін ауына тарта береді өгізді. Сөйтіп, қазір кездеді осы термин қалды, қазіргі қоқпарда ақыры салым өгіз өлді деп атайды. Бірақ көбісі білмейді осы шыққан тарихы қайдан келе жатыр. Үшінші салымды неге өгіз өлді деп атаған? Себебі қазақта істің аяқталған сәтін өгізбен бітірудің ғұрыптық мәні бар. Мәселен, ұзаққа созылған дау бітіп, екі жақ татуласқанда өгіздің құйрығын кесед. Байқасаңыздар, көкпар ойыны қазақ халқы үшін жай ғана ойын емес. Ғұрыптық, дәстүрлік маңызы бар ұлттық спорт. Қазақ халқы жігіттің жігіті сынға түсетін көкпар ойынын өзінің дәстүрінде ұтымды пайдаланған. Кезінде әскери жаттығу болған көкпар уақыт өте келе той думанда өткізілетін мәртебелі ойынның бірі болды. Ауыл-ауыл болып ойынға кіріскен көкпаршы палуандар серкені құрметке ие сол аймаққа сыйлы үйлерге қарай тартқан. Ал кеш қарайған уақытта көкпар серкесінен ас әзірлеу мәртебесін қандай да бір ауыртпалық көрген отбасыға жалғасы той болсын деген ниетте апарған. Ондай отбасылардың тізіміне қаралы үй, бала сүймеген отбасы және жаңадан отау құрған отбасылар кірген. Көкпар ойыны кезінде жарақаттанып, немесе өліп кеткен жағдайда кек қуып, құн талап ету жөнсіз деп саналған. Қазір кезде мысалы қоқпарда жаңағы жаппай қоқпарда көбісі дүние үшін шабады. Жаппай қоқпар негізінде ол қоқпар өзі ол намысты жарыс. Ол палуан намыс үшін шабу керек. Біріншіден өзін мықтылығын көрсету үшін шабады. Жаңағы аттың құлағымен ойнаған үшін, я, соны көрсету үшін шабады. Соны біз қайтадан жаңарту керек, біз қайтадан өзіміздің жастарымызға түсіндіру керек біз. Әр палуан намысын шабу керек. Адал болып, ешқандай арамдық жасамай шабу керек. Европада көкпарға ұқсас хорсбол атты ат спорт бар. Бір жағынан поло, регби, баскетбол ойындарының біріккен түріме деп қаласың. Себебі алты тұтқасы бар топта ат үстінде жүріп баскетбол шеңберіне ұқсас шеңберге салу арқылы ұпай жинайды. Міне, көкпарды түркі халқы ғана емес, европалықтар мен америкалықтар да жанталаса ойнайды. Көкпар түркі халықтарына ортақ ойын дегенімізбен әр халықтың өздеріне тән ерекшеліктері бар. Дәл қазір өзбек халқының улак кукари ойынын, тәжіктердің бузкаши ойынын, қырғыздың лақтартыш ойынына және ауғандардың бузавиш ойындарын жеке-жеке талдаймыз. Өзбек халқы ежелден көкпар тартуда ұлттық ойын қабылдаған. Өзбекстанда көкпар ойынының жиі өткізілетін уақыты күз бен көктем айларының аралығы. Көкпарды өзбек халқы кубкари немесе улак кубкари деп атайды. Куб қазақша көп, ал кари сөзі шаруа, жұмыс деген мағынаны береді. Көкпар палуандарын чавандоз, кейбір өлкеде полвон дейді, ал көкпарға серкені тартады. Негізінен Өзбекстанның әр өңірі көкпарды әртүрлі тәртіппен ойнайды. Өзбек халқының ұлттық көкпарына тән ерекшелік жоғарғы мәре, төменгі мәре деп екі мәреге бөлінеді. Төменгі мәрені шөп, сабан төсеу арқылы белгілесе, жоғарғы мәрені құм, төбешік жасау арқылы айшықтай. Тағы
бір қызығы алашапанда ағайындарымыздың арасында купкари шабандоздарында серкені арнайы ілгекпен ілу тәсілі бар екен. Әрі қарай кеттік. Түбі түркі тәжік халқының көкпары. Тәжік көкпары – далалық көкпар. Қазақ еліндегі жаппай көкпарға бір шама ұқсас. Бұл ойынды тәжіктер буз каши деп атайды. Буз – ешкі. Каши – қашу, яғни алып қашу деген мағынан береді. Сонымен қатар, көне тарихи деректерде бұл сөздің түп төркіні жаугершілік заманда пайда болған айтылады. Соғыс барысында жаугерлердің дұшпан қоршауын бұзып шығу, бұзып қашу сөзінен қазіргі «буз каши» сөзі қалыптасқан дейді. Көкпар палуандарын тәжік халқы «чапандоз» деп атайды. Тәжік көкпарының ерекшелігі серкенің артқы сирақтарын кеспейді. Кей аймақтарда төрт аяғында бүтін қалдырады. Тәжік көкпаршыларының ерекшелігі олар серкені тақымға артқа бір сирақтан басады. Ал келесі бір тәсілі. Серкені көтеріп, тірсек тұсын тіліп, одан қамшы өткізіп мықтап ұстайды. Бәрекелді, олай болса, айыр қалпақты қырғыз ағайындарымыздың көкпарына көшсек. Көкпарды лақтартыш, көкбөрі деп атайтын қырғыз елі ерте заманнан той-думан мерекелерде көкпар тартуды дәстүрге айналдырған халық. Бір аймақтарда тана тартса, келесі өлкеде серкені топ-топқа бөлініп тарту үрдісі кеңінен тараған. Біздегі жаппай көкпарға ұқсас түрі де бар. Оны қырғыздар аламан улак деп атайды. Аламан улак көкпарда мәре белгіленбей, қатысушылар санына шектеу қойылмайды. Ал көкпарды бузавиш деп айтатын ауған халқының да өзіндік өзгешеліктері бар. Серкенің алдыңғы екі сирағын ертоқымның үстіне асырып, оны тақымға төстен басу осы ауған көкпаршыларына тән ерекшелік. Және тағы бір ерекшеліктері тана тартыс көп ойналады. 5-7 метрлік шеңбер сызылады. Сол шеңберден екі сирағы кесілген ішек қарына алынған тананы іліп алып, 200-250 метр қашықтықта тігілген туды айналып қайта шеңберге келсе, бір салым болып есептелінеді. 21-ші ғасыр технологияның дамыған шағында жер шарының кез келген тұсындағы адаммен тілдесу әсте оңай болды. Біз де осы мүмкіншілікті пайдаланып, іргелес елдің білекті көкпаршы палуанымен тілдесіп, қырғыз көкпөрісінің қырсырын білейік деп шештік. Ассалаумағалейкум, Нұрманбет. Қалдарыңыз қалай? Ассалаумағалейкум, Ақжол. Денсаулық бәрі жақсы. Мен Нұрманбет Қойшы Кейф. Қырғызстаннан Қазақстанға жалынды сәлем. Бірінші сауалым. Нұрманбет мырза, қырғыз көкпаршылары мен көкпарының қандай ерекшеліктер бар? Қазақстан мен Қырғызстан көкпаршыларының айырмашылығы әсте көп емес. Қазақ көкпаршылары қазандыққа көкпарды көбінде тартысып, дода жасап барып салады. Ал қырғыз көкпаршылары жекелей шығып, өңгеріп, тақымға басып барып салады. Саласын олақ деді, жалғыз салат көбінше. Ортақ олса, іштеткендер көп. Бізде арнайы жекелей үйретілген аттар өте көп. Сол үшінде өңгеріп, кейде тақымға басып барып, қазандыққа ат басын бұрады. Арғандай кеуре өңгеріп барып салады, кеуре тақымда барып салады олақты. Бізде үшіндей айырмашылық Қазақстанмен. Нұрманбет мырза, келесі сауалым. Көкпардың бүгінгі күні сақталған қандай түрлері бар Қырғызстанда? Өздеріңіз білесіздер, қырғыздар көкпарға өте жақын халық. Бізде көкпардың жер олақ деген түрі бар. Қазандықсыз жерге ойнайды. Бір командада үш ойыншыдан болады. Ол кезде 100-дей команда болып кетеді. Келесі аламан олақ деген түрі бар. Қанша көкпаршы болса, соның бәрі ойнайды. Сосын ауылдар арасында тағы сіздердің алып қашпа көкпар сияқты аламан улақ болады. Ол кезде әр ауыл өздеріне қарай тартады. Еуропаны мекендесе де, өздерін көне Қыпшақ даласынан жер аударған, түркілердің ұрпағы санайтын мажар халқы да көкпар ойынын жақсы меңгерген. Мадияр жұрты этноспорт түрлерін дамытуда мақсат тұтқан халықтардың бірі. 1996 жылы Мажарстан, яғни Венгрия мемлекетінің 1100 жылдық мерекесіне орай Кешкемет қаласында өткен бірінші бүкіл дүниежүзілік фестивальге әлемнің 23 елінен ұлттық спорт өкілдері қатысқан. Сол кезден бастап жергілікті халықтың көкпар ойынына деген қызығушылықтары ерекше болған.
Дегенмен венгер көкпаршылары ресми жарысқа 2014 жылдан бастап қатыса бастады. Тай атқа жеткізер. Ат мұратқа жеткізер. Қазақ мақала. Тарихшылар ат спортын ежелгі Грециямен байланыстырады. Шағын арбаға шегілген аттардың жарысы халықтың көңілінен шығып, қазіргі тарау-тарау болып жатқан ат спортының бастауы болды дейді. Ал кей деректерде бұл спорт түрі кәсіби деңгейге 19-шы ғасырда Италияда көтерілді. Өйткені Неаполь, Версаль, Мадрид шаһарларында ат спортының мектептері ашылды дейдіміз. Байқап тұрмын. Мұндай деректер сіздерге ұнаған секілді. 18-19 ғасырдан қазірге дейін этикет ережелерін меңгеру, семсерлесу, музыкалық білімен қатар ат үстінде нық отырып, оны басқару абыройлы ақсүйектерге ғана тән тәлім тәрбие еді. Әл-әл-әл! Жарайды! Ал енді қазақ жеріне келсек. Атқа мініп, желмен жарысып, құша самға ол тек ақсүйектерге ғана емес, қазақ жеріндегі кез келген жеткіншекке тән қасиет. Ал енді Греция мен Италияға келсек. Әлемдік үлкен индустрияның негізін қалаған ат спорты қайдан шықты? Оның қайнар көзі қайда деген сұраққа жауап беру керек шығар алдымен. Мұны неге айтып отырмын? Қазіргі таңда ат спорты ол әлемдік деңгейде дамыған үлкен қозғалыс. Ал сол алып қозғалыстың қайнар көзі әрине қазақ даласы. Бұл негізінде мен Қоқпарға сырттан келген адаммын. Мен қалада өстім. Өзім баскетбол ойнадым. 10 жылдай баскетбол ойнадым. Сөйтіп, атқа мінгеннен кейін мен Қоқпарға қызығатын болдым. Бірақ Қоқпар ойнайым деп ондай не болмады. Бірақ өзім қазір тартам, бірақ өзім деңгейінде жаңағы әуесқой Қоқпар дейміз ғой. Қоқпар негізінде әр қазаққа менімше ол міндет. Әр қазақ Қоқпар тарту керек. Жаңағы сол кезде біз әлі қазақ боп қала береміз. Өйткені ата-бабаларымыз біз қазақпыз деген кезде олар өте терен мағынасы салған ғой осы атына сай жаңағы. Қазақ деген адал болу керек. Қазақ деген мықты болу керек. Қазақ деген иманды болу керек. Соның ішінде, бірақ өкінішке орай біз қазір осыны жоғалтып отырмыз. Бірақ оны жаңағы біріншіден ол ислам, екіншіден жаңағы бір сүннетіміз ол атқа міну. Атқа міну деген қазақ аттың құлағымен ойнаған халық. Соны ұмытпау үшін біз Қоқпар тарту керекпіз. Қоқпардың ішінде жаңағы тартыс, дода, соны сезген кезде сен өзіңді қазақ болып сезілесің. 1949 жылы Көкпар жарысының ережесі бекітілді. Осыған сәйкес Көкпарда арнаулы алаңда командалық сипатта өткізу белгіленді. Ал 1958 жылдан бастап Көкпар бәйге алаңдарында, яғни ипподромдарда өткізіліп келеді. Еліміздің оңтүстігінде, яғни Тараз, Шымкент, Алматы өңірлерінде, сонымен қатар Батыс Қазақстанда Көкпар ойыны жақсы дамыған. Еліміздегі Көкпар жаппай және дода тартыс болып екіге бөлінеді. Жеке-жеке тоқталар болсақ, дода тартыста құрамы бірдей екі топ сынға түсе. Командалық Көкпар түрінен бекітілген ереже бойынша ел чемпионаты да өте. Бұл чемпионатта Тараз, Шымкент палуандары алдына қара салмайды. Негізі Көкпар жақсы дамыған сол. Қазір бұрын оңтүстік Қазақстан, қазір Түркістан облысы, Шымкент, одан кейін Жамбыл облысы сол жақта жақсы дамыған. Ал енді бізде басқа қалаларда, басқа жақтарда ендені дамып келе жатқан сияқты Көкпар. Көбінесе сол жақтан, шабандоздарда көбінесе сол өңірлерден шығады. Енді жалпы бұл Көкпар не үшін керек? Көкпар не үшін керек дегенде, мысалы бір ұлт болғаннан кейін сен сол ұлттың бір басқаларға ұқсамайтын ерекшелігі болу керек. Сенің мінезіңде, шұғылданатын шаруаңда, жаңа айланысатын спортыңда да бір өзгешелік болу керек.
Бұл көкпар біздің қазақтың белгісі. Бұл анау, бұлай айтқанда 40 ғасырдан бері қарай келе жатқан десек, сондай ұзақ жылдардан бері қарай келе жатқан біздің бұл ұлттық менталитетіміз, бұлай ұлттық қасиетіміз. Жаппай көкпардың өзіне келер болсақ, оңтүстікте кең таралған, жақсы дамыған ұлттық спорттың төресі. Жаппай тартыста қатысушы санына, жас мөлшеріне шектеу қойылмайды. Сонымен қатар жазылмаған өзінің ережесі мен заңы бар. Негізі бұл доданың нағыз қызатын кезі қазан мен мамыр айларының аралығы. Жаппай көкпарда додаға түсіп жүрген кез келген көкпаршы командалық көкпарға дайын болып келе. Алайда командалық көкпарда көбіне салқынғанда, салмақты, ойында ақылмен ойнайтын көкпаршылар сап түзей. Әрине, бұл жаппай көкпарды кім болса сол ойнап, ақылсыздар алаңына айналады деген сөз емес. Керісінше, жаппай көкпарда білек күші мен жүрек күші мығым, ештеңеден тайсалмайтын нағыз балуандар додаға түсе. Бір сөзбен айтқанда, командалық көкпарда әдіс айла көбірек іске қосылса, жаппай көкпарда мықты ат пен балуан жігіттің қара күші сынға түсе. Жаппай көкпарда болған кезде енді ол жерде жаңағы қазір парламент шабады ғой бір-бірімен. Алда арты деген сияқты. Енді оның ішінде көбінесе енді дода қалың болады. Оның ішінде енді қаттырақ қысым болады. Әр қалай бата көкпар деп бөлінеді, одан кейін жаңағы той көкпар деген сияқтылар бар. Енді бата көкпарда енді ол жерде бір ары кеткен 50-100 аттай дей болады. Ал енді той көкпар көп, одан да көбірек аттар болады. Жаппай көкпарда көбінесе жаңағы енді атың жылдам болса, көкпарды алсаң, көбісі тартпайды, қашып кетесің. Ал болмаса саған көмектесе жетектейді. Ал команды көкпарда сенің атың басын ешкім ұстамайды. Ол жерде бүкіл нәрсені өзің істеуің керек болады. Жерден жаңағы команды көкпарда, жерден көкпарда серкені өзің аласың, өзің басасың деген сияқты. Ал жаппай көкпарда көбінесе көмек көбірек болады. Команды көкпарда көмек енді тек қана атпен ғана көмектеседі ол жерде. Бір-бірің саған өзіңнің командаласың жаңа қорғаушы ретінде. Тек аттарды қағып солай ғана көмектеседі. Ол жерде көкпарды өзің басасың, өзің шабасың, аттың басын өзің ұстайсың. Команды көкпарда көбінесе тартыс команды көкпарда болады. Жақсы айғыр үйірін бөріге алдырмас. Батыр жігіт ауылын ұрыға алдырмас. Қазақ мақалы. Құрметті көрермен, жақсы деген көкпар атының құны қанша? Иә, ойланбай 3-4 миллионды айтуыңыз мүмкін. Ал негізі жақсы көкпар атының құны 15-20 миллион көлемінде. Неге қымбат деген сұрақтарыңызға қазір 1000-2000 атты көкпаршы палуан қатысатын жаппай көкпар туралы айтқанда жауабын табасыз. Ал енді төл спортымыздың төресі саналатын жаппай көкпардың қырсыры қандай? Көкпарға ең қолайлысы ол жергілікті қазақи қарабайыр жылқы. Жай жылқы емес, арнайы іріктеу мен селекция жұмыстарынан өткен таңдаулы тұлпарлар. Неге олай? Көкпар өте қауіпті спорт. Ол туралы жоғарыда айтқанбыз. Дәстүрге сай көкпардың түп нұсқасы ол жалпы жаппай көкпар. Бұл көкпарда ереже жоқтың қасы. Ең басты мақсат ортадағы серкені тақымға басып, белгіленген жердегі мәреге жеткізу. Болды. Додаға кемінде 200-300 атты көкпарша палуан қатса. Логикаға жүгініп ойлансақ, ойынның желігі мен қызу тартыс кезінде ортадағы серкеге ұмтылған палуандар сыртта айналып шеңберге айнала. Енді сол шеңбердің сырт жағынан ішке қарай тартыс қызған сайын қысым да, қауіп қатер де өсе. Көбіне оқыс жағдайларда тартыс қызған серкенің тұсында орын ала. Енді осындай қысым мен физикалық ауыртпалыққа қандай жылқа, қандай палуан шыдас беретіні айтпаса да түсінікті. Қауіпті жағдайлар болды. Ол да бір қызықты жағдай. Өзіміздің жарыста емес, бір жаттығуда. Өзім жаттығуда. Менің атым енді көкпарды ілген кезде, өзі көкпарды ілген кезде алды қарай атқиды. Көкпарды ұстағыңызды шауып кетеді. Сол бір жаттығуымызда көкпарды алып, еңкейген кезде алдымнан бір ат шығып қалады. Мен барамды баспен, желкенмен барып атқызуға қосып қойған. Сол жерден ұйықтап кеткен бір. Қалай болған білмеймін, бір 10 секундтай ма көзім жұмып аштым. Мен көзім жұмып ашсам көкпар басқа жақта болды, мен басқа жақта қалып кеткен. Сондай қауіпті жағдай бар болған.
Енді көкпардың ең қызған ядросын айналған серкенің тұсында қысым өзінің шарықтау шегіне бара. Сол сәтте астындағы тұлпардың суыққанда, сабырлы, жүйкесінде ақау болмаған жүк. Әйтпесе доданың ортасында қысымға шыдамай. Сасқалақтап, артындағы палуанды теуіп, алдындағы палуанды тістеп, аспанға секіріп. Серкені әлдірмей, оқыс жағдай орын алуы мүмкін. Бұл бір. Екіншіден дода қызған сәтте қысымның салдарынан аттың демі тарықпау керек. Ол үшін мықты жүрек, мықты өкпе болған жөн. Үшіншіден қалың дода кезінде жерде ине шаншитын орын болмай. Сондықтан көп орын алмайтындай, басқа аттардың тұяғын баспайтындай. Тұлпардың құйма тұяқ болған жөн. Төртіншіден аттың аяғына үлкен салмақ түсер. Өйткені бәрі ортадағы серкеге ұмтылған сәтте. Алып көкпаршылар шеңберді сағат тіліндей бір бағытта айнала бастайды. Осы сәтте астындағы атта бүйірден келген қысымға нық тұрып, аяғынан шалынып қалмауы керек. Шабандоз бен аттың қарым-қатынасы өте бір-біріне жақын тығыз болу керек. Ол жерде енді көбінесе 50% атқа болса, 50% шабандозға бір-бірін түсіне білу керек. Көп жағдайларда болады, мысалы бір-бірін түсінбейтін ат пен шабандоз көп жағдайда кездеседі. Ол кезде енді ойын жүрмейді. Ал егер сен өзің үйренген ат болса, үйренген атың болса, ол кезде енді ойының жақсы жүреді, көп пайда болады, командаға да көп пайда болады. Енді ол көкпардың атына келетін болса, команда көкпардың атына келетін болса, ол деген жүйрік болу керек біріншіден. Біріншіден жүйрік болу керек, одан кейін басы жұмсақ болу керек. Команда көкпар болғаннан кейін ода жаңағы аут деген бар ғой, сыртқа шығып кету. Сол аутқа шықпау үшін аттың басын тартқан кезде тоқтау керек, тез тоқтау керек. Одан кейін тез жылдамдықта болу керек, жылдам болу керек ат деген. Одан кейін ат деген бір-бірін келген кезде қорқпай соғу керек. Жүрек тап керек. Жалғыз аттың пайдасы көп, жалғыз жігіттің айласы көп. Қазақ мақалы. Көкпар атының сырт келбеті қандай? Танауы кең. Көз жанары үлкен, қубас, қамыс құлақ, сағағы кең. Мойны жуан, қысқа және мойын төстен тік жоғары біткен болуы керек. Шоқтығы биік, белі қысқа, қабырғалы келген. Жамбасы кең, аттың артына қарағанда алды көрінбей тұрған жүн. Жауырында тақтайдай жазық, кең және шоқтық пен төстің арасы биік болғаны дұрыс. Қарынды алды мен арты тең, аяқтары жуан. Құйма тұяқ, сіңірлі және артқа аяқтары талтақ бота тірсек болуы шарт. 30 минутқа созылған бағдарламамызда өзімізден бөлек өзге елдердің көкпар ойындарына да шолу жасадық. Әрине, уақыт толтыру мақсатында емес, көкпар дегеніміз не деген сұраққа жауап беру мақсатында. Енді нақты сұраққа көшсек, көкпар дегеніміз не? Қазақ қай заманда болмасын аттың жалында жүріп соғыс көрген халық. Көкпар сол ұлы даланы қорғаған бабаларымызды еске салатын ортадағы дәнекер ұлттық ойын. Өзге елдің көкпарынан басты ерекшелігіміз де сол. Көкпарды біз бар жан тәнімізбен тартамыз. Осындай нағыз тартыс болған үшінде жаппай көкпарды ұлттық спорт төресі дейміз. Демек көкпар ол біздің тарихымыз, этнографиямыз, ұлттық болмысымыз. Ал командалық дода тартыс көкпарды дамытудың жолы. Дегенмен де этно-ойындық сипатынан ажыраған. Сол үшін де жаппай тартыс ұлт үшін, дода тартыс елдің мәртебесі үшін. Сонымен қатар, уақыт талабына сай. Әрі қалалық аймақтарда ойнауға ыңғайлы етіп, және жастардың қызығушылығын арттырмаққа жастар көкпар лигасы құрылған болатын. Бұл туралы келесі бағдарламада кеңінен тарқататын боламыз. Сіздермен бірге болғанмен Ақжол Тауқан. Бізді Қазақ TV YouTube арнасынан тамашалаңыздар. Сау-саламатта болыңыздар.